Құтқарушылар Алма Арасан шатқалында 15 жастағы әпкесінің қолынан өзенге құлап кеткен 1 жас 8 айлық баланың денесін тапты. Қайғылы оқиға кеше кешкісін болған еді. Айта кетейік, жыл басынан бері республика бойынша 200-ге жуық адам суға кеткен. Оның 60-қа жуығы бүлдіршіндер. Бір тәулік ішінде тағы 4 бала суға кетті. Бұған ата-аналардың немқұрайлығы себеп. Осыған орай төтенше жағдайлар комитеті балаларға бас-көз болуды ескертіп отыр. Осыдан 2 күн бұрын Алматы облысында ұзын қарғалы өзеніне шомылуға барған 10 жастағы қызда судан шықпай қалған. Кеше Жамбыл облысында да қайғылы жағдай болды. Мал бағып жүрген 8 жастағы бала абайсызда өзенге құлап кеткен. Дәл сол күні Семейдегі су қоймасында тағы бір бүлдіршін суға батты. Ал Батыс Қазақстан облысында 3 жастағы бүлдіршін үй ауласындағы бөшкеге құйылған суға түсіп тұншығып қалған. Сондай құтқарушылар кеше түн кезінде Қаскелең шатқалында жоғалып кеткен 2 жастағы бүлдіршінді тау-тастың арасында ұйықтап жатқан жерінен тапты. Абырой болғанда бала дін аман.